әдемі баяндама дұрыс жұмыс көрсеткіші емес. Нұр Отан партиясы облыстық филиалы саяси кеңесі бюросының отырысында қос аудан басшысын өңір жетекшісі Құмар Ақсақалов осылай деп сөкті. Тіпті өтірік сандарды сөйлеткен Шалақын және Тайынша аудандардың әкімдеріне сөгіс жариялауды ұсынды. Жиында тағы денсаулық және нұрлы жол мемлекеттік бағдарламаларының орындалу барысы қаралды. Әріптесі Мағжан Ахмадина толықтырсын. Жиында үш сауал қарастырылды. Алғашқысы денсаулық мемлекеттік бағдарламасының жүзеге асырылуы жайлы болды. Қазіргі таңда теріскейде сәбилердің шетінеп кетуі 8,4, түбіркілезге шалдығу 2,5%-ға төмендеген. Ал өткен жылы аналар өлімі мүлдем тіркелмепті. Осындай көрсеткіштермен қатар бүгіндері бұл салада проблемаларда жоқ емес, жетерлік. Ол қан айналымы жүйесі және онкологиялық аурулар көрсеткішінің өсуі. Біздің өңірде қан айналымы жүйесі ауруларынан, тағы ісіктердің пайда болуынан қаза болатындар көрсеткіші жоғары. Ал жалпалғанда теріскейдегі өлім көрсеткіші республикалық деңгеймен салыстырғанда 60%-ға жоғары. Осындай проблемаларды шешу үшін алдын алу жұмыстарын мықтап қолға алу керек. Өйткені біздер ауырып еміз дегенше ауырмаудың жолын іздегенді жақсы білеміз. Сол себепті бұл шаруаға барлығы білек сыбана кірісуі қажет деді. Нұр Отан партиясы облыстық филиалының төрағасы Құмар Ақсақалов. Біздер алдын алу жұмыстарын жүргізуде бастауыш партия ұйымдарының, кеңес мүшелерінің көмегіне жүгіну керекпіз. Сіздер тек саяси жұмысты ғана атқармай, осындай шаруаларға да назар аудару керексіздер. Іске кіріскен екенсіздер, ендеше жан-жақтылық талап етіледі. Жұмыс берушілер де өз қарамағындағыларға салауатты өмір салтын барынша насихаттауы қажет. Сонда ғана біздер дені сау ұлт, ұрпақ қалыптастыра аламыз. Бүгіндері бұл салада тағы кадр жетіспеушілігі байқалады. Қазіргі таңда теріскейге 316 дәрігер қажет. Оларды тарту жұмыстарда сылбыр жүргізілуде. Өйткені оқуды аяқтап келген жас маманға ең басты баспана мәселесін шешу керек. Осы ретте кеңес мүшелері дәрігерлерге арналған үй не жатақхана салу идеясын айтты. Бұл сауал алдағы уақытта жіті қарастырылмақ. Кейін жиында нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасының орындалуы сөз болды. Ұлттық қор мен республикалық бюджеттен жолдарды салуға қыруар қаржы бағытталыпты. 2017 жылы Петропавл арқылы өтетін республикалық маңыздағы Челябі-Новосібір тас жолының 60 шақырымы жөндеу көрмек. Тағы қазір қалаға кіреберістегі көпір жөнделіп жатыр. Жалпы барлығы бағдарлама бойынша 6 миллиард 700 миллион теңгеден астам қаржы бөлінді. Оның 5 миллиард 700 миллион теңгесі ұлттық қордан бөлінсе, қалғаны республикалық бюджеттен қарастырылған. Ендігі мақсат ақшаның тиімді жұмсалуын бақылауға алып, жолдардың сапалы жөндеуін қадағалау болмақ. Июля месяца 18 года 2018 жылға дейін біздер облысқа кіретін барлық жолдарды жөнге келтіремес. Ең біріншіден Ресеймен шекаралас аумақтардағы жолдар дұрысталады. Ол ең алдымен логистика, тауар айналымы үшін керек. Біздер 9 жолдың торабында орналасқан өңірміз. Экономиканы дамыту үшін ең алдымен инфрақұрылымды түзету маңызды. Сондықтан қыруар қаржы бөлінеді, бірақ оны қадағалау маңызды. Бұл іске партия, қоғамдық бақылау күшеюі тиіс. Бюджеттен кеткен әр тиынның мақсатты жұмсалуы сіз бен біз үшін керек. Кейін кездесуде Шалақын және Тайынша аудандарының басшылары сөз алып, өздерінде мүмкіндігі шектеулі жандарға жасалып жатқан жағдайдан хабардар етті. Баяндама оқыған қос аудан басшысы ғимараттардың пандус, арнайы көтергіш құрылғылармен жабдықталғандығын айтып, біраз сандарды сөйлетті. Бірақ барлығы олар оқығандай әдемі болмай шықты. Партия өкілдері жүргізген арнайы тексеріс, аудандардағы кітапхана, халыққа қызмет көрсету орталықтары, мәдени ошақтар мен ауруханалар, тіпті әкімдіктердің өздерінде мүгедек терге жағдай жасалмағандығын көрсетті. Основные объекты районные. Негізгі ғимараттар тексерілді, бірақ олардың өзіне мүмкіндігі шектеулі жандар кіре алмайтын болып шықты. Міне осы сіздердің жұмыстарыңыздың көрсеткіші болып табылады. Мүгедектерге кедергісіз жағдай жасалуы тиіс. Бұл бағдарлама 2012 жылдан бастап жүргізілуде. Ал 2018-де аяқталуы тиіс. Ал сіздерде осы уақыт аралығында түк жасалмапты. Жалған сандарды тізгенше нақты жұмыс істеу керек. Шаруаға салғырт қарағандар жазадан құтылмауы тиіс. Осы аталған қос аудан басшысының жұмысын сынға алған облыс әкімі Құмар Ақсақалов оларға сөгіс жариялауды ұсынды. Мағжан Ахмазин, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.